Қорқыныш ол адам баласы үшін қалыпты нәрсе, бірақ бұл сезім шектен шығып кетсе, нағыз бәлекет, фобияға айналады. Үрей, мазасыздану, мұның бәрі жүйкесі жұқа жандарға үйір екен. Ал фобия реалити шоуы жүректің түбіндегі қорқынышты шығаратын бағдарлама, және оған шыдамағандар фобиядан кетіп жатыр. Ассалаумағалейкум, ел арнада сіз күткен реалити шоу «Фобия». Менің есімім Ильхан Ибрагим. Бағдарламаның серіктесі Компас туристік операторы. Әрине, өмірде ештеңеден қорқпайтын жандар жетерлік. Олар өз фобиясын өзі жеңуге тырысқандар, бірақ оны жеңе алмай үрейін үдетіп алғандар одан да көп. Ал сіз неден қорқасыз? Бағдарламаны көріп, өз фобияңызды анықтауға тырысыңыз және оған қарсы күресіңіз. Тура біздің қатысушылар секілді. Театр, кино және эстрада жұлдыздары барлығы 13 адам болып фобияны бастады. Бірақ оның бәрі соңына дейін жете алған жоқ. Ең батыл 5 қатысушы қалды. Олар Жанар Айжанова, Меруерт Түспаева, Бақыт Тұшаев, Шынар Жанысбекова және Жігер Ауыппаев. Жігерден бастағым келеді бүгін әңгімені. Жігер, өткен апта жылан шағып алып, бәрімізді қорқытқаның бар. Ауруханадан бірақ шығып дейсіз. Ауруханадан бірақ шықты деп естідік, үйге барғасын. Кеше кешісін келді. Не болып жатыр? Енді шынында да, жаңа дәрігерлерге қаралып, біраз не алдым, ем алдым, ол кісілер айтты. Бір аптадай жандай біраз жатып, полицияға жатып, біздің бақылауымызда болды. Сон жарайтып жатып, біраз система алдым, дәрі-дәрмек, жаңа укол салып, біраз дәрі-дәрмек ішіп. Кішкене тәуір болдым, қазір енді осы түсірілімнен кейін қайтадан кетем. Меруерт, сіздің қолыңыз қанап өткен жолы. Мен де дәрігерге көрдім. Шынын айтсам, көгеріп кетіп еді ғой. Иә, көгерді, бір апта өткен. Иә, орны бар, бір апта өтті. Енді шынын айтсам, мен де біраз сескендім. Бірақ ауруханаға жататын уақыт болған жоқ. Ильхам, жігер тістеген жылан, Меруерт тістесе, мүмкін Меруерттің жағдайы қиындайтын. Мен тістеген жыланды сол кезде біз алып тастадық. Алып тастадық. Меруерттің де қолы үйді. Жанарапке былай болды. Бірақ ұсынған болды. Мен шаққан жылан, ол қап кәм, сіз сұрма сондай. Ерекшесі байқадыңыз да? Ол мен шаққаннан кейін бірден сразу оны алдырып тастады. Өйткені сіздерге зиян тиетін етті оның, ол қандай құтырмшақ жыланды. Жігер құтқарып қалды. Бірінші болып бармағаныма мен қуандым. Жанар Айжанова, өткен аптада сіз алғаш болып жылан ұстадыңыз өміріңізде. Түсіңізге кіріп шыққан жоқ па? Жоқ, ешқандай әсер еткен жоқ. Студиядан кеткеннен кейін ұмытып қалдым. Күнделікті шаруамен тіптен мен ойлаған қорқатын шығарым деп қорыққан жоқпын. Сағындым десеңші. Бүгінгі тапсырма одан да қиындай түседі. Сондықтан сіздер бәріне дайын болуыңыз керек. Істеп алды, шағып алды, немесе жиіркенішті деген әңгіме болмасын. Өйткені сіздер дәл осындай қиындықтарды бастан өткеремін, оны жеңемін деп фобияға келдіңіздер. Дайынсыздар ма? Дайымыз. Байқайсыздар ма? Фобияның атмосферасы бір қорқынышты болса, екіншісі жиіркенішті. Үшіншісі қорқыныш, төртіншісі жиіркенішті. Арасында бір қызықтар да болды. Қызықтар да болды. Меніңше осы жол не болса да жиіркенішті болатын секілді. Шынар ханым, бүгін кім кетеді деп ойлайсыз жобадан? Егер жейтін болса, мен бірінші кетемін. Мен де кетемін. Жейтін болса, мен де кетемін. Жеп жұтатын болса, мен де кетемін. Егер ауызға салып жұтатын, я ауызға байланысты. Кеңдіктен өт, жұтатын болса, бірден кетіп қолам. Ренжімейсіз ол. Шынар, сіздің басты қарсыласыңыз кім және кімді кетеді деп ойлайсыз? Менің басты қарсыласым өзім. Егер ішкі сенімім маған алға Шынар десе, мен жеңем. Жоқ деп ішкі тағы бір жағымда отырған, екі жағымда отырған екі періште біреуі болды десе, мен қалам. Сондықтан ешкім жоқ маған қарсылас. Қарсыласыңыз кім? Ешқандай қарсылас. Дәрігер ол көріп отырған жоқпын. Сіз үшін ешкім қарсыласыңыз? Біздің басты қарсыласымыз сенсің, Ильхам. Өткен аптада Жанар ханым бір қызық оқиғаны жасағаны бар, секіріп кетіп. Кен қос фобия біткенше көтерді дедік. Бүгін де көтересің. Егер сіз бүгін жобадан шығып кетсеңіз алда жазда. Көтеріп шығарасың онда. Көтеріп шығарасың. Көтеріп шығарасың. Өзің айттың, мен арқама арқалап жүрім дедім. Онда шығып кету үшін Жанар әпкеміз бірінші бастасын. Жоқ, Жанар,
фобия да мейлі, өмірде сізді көтеріп жүргім келмейді. Егер қамен жауырласы ба? Мына әлеуметтік желілерде... Өмірде көтеретті адамдар қорқыған. Әлеуметтік желілерде бұрын айтушы еді ғой, бала күнімізде анау келе жатыр, ана кісі келе жатыр деп ауылда бір қорқынышты адамның атын айтып, бала біз... Бізді қорқытса, біз жылағанымыз қоятымыз да. Қазір, қазір елдің барлығы, фобия бағдарламасынан кейін Илхам келе жатыр деп балаларын жұбатады. Мен соны өткенде Илхамның қорқынышты емес, кәдімгідей адам екен дәлдеп арқасына мініп жүрдім ғой. Кәдімгідей адам. Илхамның да қорқатын жыламмен қойдым. Е, кәдімгідей адам ол. Жарайды, әзіл-әзілмен, ойын-ойынмен, бірақ бүгін шын мәнінде қиналасыздар. Бұл алдын ала ескерту, бәріне дайын болыңыздар. Илхам, мен бірден айтайын, жейтін нәрсе болса, мен бірден шығып кетемін, шынын айтайын. Оны ойынның барысында көретін боламыз. Сіздің жанкүйерлеріңіз бар, сіздің қолдаушыларыңыз бар. Меніңше, солардың алдында болды, мен жеткен жерім осы деп шығып кетсеңіз, ол сіздің өзіңіздің шаруаңыз, жігер. Барлықтарыңызға сәттілік. Бүгінгі ойында қыздан бастайық кішкене болса да. Меруерт тасасыншы. Батырымыз осы Меруерт. Меруерт, сіз ешқайсысы мен үшін қарсылас емес. Мен өзіме сенімдімін. Дедіңіз. Иә. Сізден бастаймыз. Жақсы. Дайынсыз ғой? Дайынмын. Ал сіз тамашалауға дайынсыз ба? Біз бастаймыз. Мені ешнәрсе үрейлендірмейді. Әрине, менің үстіме тышқан жіберсе, мен ешқашан көнбеймін. Ешқашан. Ал қазіргі уақытта енді білесіз бе, мен соншама бір тырыс, өзім ойлаймын артқа қарап, бір тырысып тырмысқан күнім жоқ. Ешкімнен қалыпта қойған жоқпын, артта да қалған жоқпын, алда да жүрген жоқпын. Былай қарасаңыздар, менің барлық алып жатқан ұпайларым не төмен емес, не биік емес. Қайталап айтам, мен әрине жігердің алғанын қалайтын едім. Жігердің алғанын, бірақ біздің қыздардың ортасында мен алам, мен алмасам өлем. Өлсем алам деген сияқты бір қатты сөздер естіп жатырмын. Соған қарағанда мен ойлайым, адам өз-өзін қалай дайындайды, соған көп нәрсе байланысты. Соңғы кездері социофобия деген қорқыныштың түрі пайда болды. Ол әлеуметтік желілерден қорқу. Фобия тұрғанда әлеуметтік желіні қайтесіз, біз бастаймыз және Меруерт Түспаеваны шақырамыз. Меруерт ханым, келіңіз. Дайынсыз ба? Мына жәшіктің ішінде не бар деп ойлайсыз? Кім біледі енді? Мен көріпкерлік қасиетім жоқ. Тыңдап көрерсіз. Әтеш. Әтеш? Әтеш. Дауыс шығарып жатыр, иә? Иә. Дайын болсаңыз, мен ашамын. Мұның ішінде құрт құмырсқа, жылан бар және тарақандар. Сіз тарақан, жылан және құрттарды ауызбен алып мына жәшіктерге жинауыңыз керек. Жыланға 10 ұпай береміз, тараканға 5, майда құрттарға 5 ұпайдан береміз. Шашымды жинап алайын. Әрине, жүрегім дүрсілдеп тұр сөзсіз, бірақ сонда да тәуекелге. Сіз мынандай көріністі көріп пе едіңіз бұрын? Өмірі көрмегем. Бірақ негізі әу баста кішкентай кезімде осындай нәрселерді қолыма көп ұстайтын едім. Сол кезде ата-анам бұл дәрігер болады деп болжайтын еді. Сондықтан да соған қарағанда негізі таныс нәрсе. Мен қорықпаймын бұларды. Бастаймыз ба? Бастаймыз. Сіз дайын болсаңыз, уақыт кетті. Меруерт ханым, абай болыңыз. Жыландарды тістеп алмаңыз. Меруерт ханым алғаш 10 ұпайын жинады, басқа жәшікке салыңыз. Ендігі жолы тарақандарды басқа, құрттарды басқа жәшікке салыңыз. Сонда осы ұпайларын бөліп есептейтін боламыз. Меруерт Түспаева, сіз... Мына жылан алыстап кетті. Тарақанды алыңыз? Бұрышта. Неге алмасқа? Меруерт ханым, абай болыңыз. Меруерт ең жиіркенішті жәшікке басын сұғып жатыр. Бір тарақан. Жоқ, жыланды бері алып беріңізші. Енді бәлкім өзі келіп қалар, әлі уақыт бар дегендей. Бәлкім сіз тарақандарды алдыңыз, енді құрт құмырсқаларды майда?
әрекет жасап көресіз. Абайлаңызшы. Уақыт өтіп бара жатыр, сондықтан абайлаңыз. Істеп алмаңызшы, Құдай үшін. Бізге япырай. Не деген қорқыныш, не деген жиіркенішті. Жағдайыңыз қалай, жақсы ма? Жақсы. Жағдайды ойлайтын уақыт жоқ десеңізші. Меруерт Түсіпбаева. Ал, Меруерт. Әлініп тұр әлі. Моншағыңыз ұнап қалған сияқты. Мына керемет моншағыңыз. Түсті, түсті. Жалғастырайық, жалғастырайық. Уақытыңыз аяқталып келеді. Ешқандай дәм сезіп тұрған жоқсыз ба? Меруерт. Бас жүлде жақындап келеді. Және уақыт бітті. Меруерт ханым, жағдайыңыз қалай? Жақсы. Бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы. Меруерт Түсіпбаеваны нандай түрін бұрын соңды көріп бедіңіздер? Көрермен түгіл нандай түрімді ешқашан өзімде көрген емеспін. Мен сізді бір әдемілеп жіберсем қалай болады? Әсеріңіз? Айта алмаймын. Жүрегіңіз айнып тұр ау деймін? Және сіз менің ойымша жаман нәтиже көрсеткен жоқсыз. Істеп алған жоқсыз ба жыланды? Мен тұрыстым енді бұлда Алланың берген жаңағы жануары ғой. Бұлда адам сияқты, бұлдың да жаны бар. Сондықтан да мен тұрыстым аяуға. Бірақ аямадыңыз. Енді не істеймін, уақыт өтіп барады. Бұған дейін жыландар сізді аямай қолыңызды істеп алды. Иә, қолымды істеп алды, әлі де ізі бар. Өш алып жүрген жоқсыз ба? Содан өш алдым, шынын айтсам. Мен негізі өш алуды жақсы көретін адаммын. Мен істеген адамды оңдырмаймын. Өткен бағдарламада жыландар Меруерт Түсіпбаеваны тістеп алса, бұл жолы Меруерт жыланды тістеп ал. Және сіздің қанша ұпай жинағаныңызды біз бірер сәттерден соң айтамыз. Бара беріңіз, рахмет. Бүгін үрілде болмайды деп ойлаймын. Бүгін мүмкін жеркенішті болатын шығар, мүмкін басқалай болатын шығар, бірақ бүгін дәл өткендегі бағдарламадай болмайды деп ойлаймын. Өйткені бағдарлама бірде былай ғой. Мысалы, бірде үрілде болса, бірде қызық, бірде мүлдем жеркенішті. Сол алма кезекті кішкене оған бойымыз үйреніп қалды. Ысынып, суынып, бір ыстық, бір суық дегенде. Енді бүгінгі не болса да көреміз. Максимальный балл жинауға тырысамын шамам келгенше. Сіздер фобия реалити шоуын тамашалап отырсыздар. Жобадағы жігіттер саны апта өткен сайын азайып барады. Бірі меломен тобының әншісі Жігер Ауыпбаев болса, екіншісі актер Бақыт Тұшаев. Көңілдісіз ғой? Көңілді, мен күшті болып тұрмын. Бүгін жылан болмайды дегеннен кейін көңілім жақсы көтеріліп тұрды. Көңіл күйіңізді бір мезетте түсіріп жіберейін бе? Жігер, мен саған не істедім көңіл күйім түсіретінде, айтшы. Менің есімім Илхам. Илхам. Ал бұл жәшікте жылан жоқ деп кім айтты сізге? Еба! 2 минут уақыттың ішінде мынаның ішіндегі тарақан, так, майда құрт, так, жыландарды, так, ауызбен жинап мына жәшіктерге салуыңыз керек. Мынаған жыланды саласыз, таракан, құртты мына жәшікке саласыз. Бұлай, иә? Иә. Мынаған таракан, иә? Иә. Бір ескертетін жайт. Жыланмен бірге қосылып шыққан таракандар ұпай ретінде есептелмейді. Есептелмейді, ә? Сіз тараканды ауызбен алып жинауыңыз керек. Жыландарға 10 ұпай береміз. Так. Өзгелеріне 5 ұпайдан. Не жазды мен жаным саған, қарамастан кеттің маған. Олар сізге қарайды. Меруерт, сен қандай бақыттысың, өтіп алдың. Ана үшеуі сорлады ғой, сорлады. Меруерттен ұтылып қалып, сізде сорлап қалмаңыз. Уақыт кетті. Бақыт Тұшаев жыланнан бастағыз келеді, және оны тек құйрығынан алып жатыр. Абайлаңыздаршы, біздің жыландарымызды қинап қолмен ұстамаңыз. Ағай.
жыланды түсіріп алды Бақыт Тұршаев. Абай болыңыз. Екі жылан, 20 ұпай. Тарақанның иісі қалай екен? Бақыт Тұршаев. Абайлаңыз, тарақандарымызды өлтіріп алмаңыз. Олар бізге әлі керек. Және сіздерге де керек болады ұпай жинауға. Бақыт, бәрін артта қалдырсам деп ойлайтын секілдісіз ғой, ә? Бақыт. Бәлкім біраз тынығып аласыз? Те, оның кішкен орта қарай неғыш? Енді басыңыз жіберсеңіз сіз сонда қарай. Біреуін түсіріп алыпсыз тараханды. Неткен жиіркенішті, мынаның ішінде малдың миы да бар. Бақыт, мүлде қолыңызды салмаңыз ішіне. Жарайды. Мынау ортаға жіберуге болады. Енді сіз басыңызбен алсаңыз, неменеге ортаға жіберуге? Ортаға жібер. Ұстармай. Бірден екі құртты ауызбен алып жатыр. Бақыт. Дәмі қалай екен? Керемет дәмді екен. Бәлкім ба? Уақытыңыз азайып келеді. Құрттарды алыңыз, кішкене құрттарды. Неге? Неге құртты алғыңыз келмейді? Бақыт, тым асығыз. Тым асығыз және бас жүлдеден үмітті. Құртты, тарақанның дәмі ауызыңызға кетіп жатқан жоқ па? Уақыт әлі бар. Бар ма? Уақыт бітті. А. Қалайсыз? Жүрегіңіз айнып жатқан жоқ па? Сабитке береміз. Бақыт, бәрі жақсы ма? Бақыт, жарайды, сізді жібереміз. Рахмет сізге. Қанша ұпай жинағаныңыз бағдарламаның барысында айтатын боламыз. Рахмет, бара беріңіз. Ал біз фобияны жалғастырамыз. Бақыт, не болдың? Жүрегіңіз тұр ма? Білмеймін, қолымнан келгенше жасадым. Жарайды, енді ойлама ештеңе. Енді жеркенбе. Жеркенбе өбер. Болды, болды жеркенбе. Сабырлықпен қарай енді жеркенбе. Менің келген себебім бұл бағдарламаға қорқыныштарымды жеңу. Содан кейін ар қарайда жетуді, ең соңына дейінгі қорқыныштарды жеңу. Сол. Ал біз әрі қарай жалғастырамыз кезек. Актриса Шынар Жансбековада. Шынар ханым, келе қойыңыз. Өткен аптада жыланды басыңызға көтеріп, құдды бір Оскар алған актриса сияқты қуанып едіңіз. Бұл жолы қалай қуанар екенсіз? Көрейік. Мына жәшіктің ішінде не бар екенсіз білмейсіз? Білмеймін. Ал оны ашқан кезде білесіз де. Не болатынын сіздің көңіл күйіңізді біз көргіміз келеді. Наның ішінде жылан, тарақандар, құрттар бар. Қалай көрініс? Сіз тапсырманы, ережені түсініп алыңыз. Мына құрттарды, тарақандарды және жыланды ғана мына жәшіктерге жинайсыз. Жыланға 10 ұпай береміз. Тарақан мен құртқа 5-5 ұпайдан. Еншіңізде 2 минут уақыт бар. Қаз қарап алайын тарақандарыма. Дыбыс шығарып жатыр, е? Иісі де бар өзінің. Бәлкім дәмі де бар шығар, оны мен білмеймін енді. Қазір сізден сұрайтын боламын. Олай болса, бүгінгі тапсырманы орындауға кірісіңіз. Уақыт кетті.
Неге тек жыланнан бастайсыз? Жыланнан бастайым. Неге? Қолыңызды, жетпейді. Қолыңызды мүлде жетпейді. Суға болмайды. Жетпейді. Басыңызбен жылжытыңызшы. Бәрекелді, бәрекелді. Шынар Жансыбекова білет, істеп алмаңыз тек. Қолыңызды... Көмектесеңізші енді. Тегізуге болмай. Так, екінші. Жыланым, қайдасың? Бәлкім құрттарды аласыз кішкене? Жоқ, алмай құртты. Неге? Абайлаңыз, жылан тағы тістеп алмас мүмкін? Мынаны. Қолыңызды, қолыңызды шығарыңыз. Қолыңызды шығарыңыз. Бері қарай, бері қарай. Мынау енді неудобный жатыр ғой. Мен сізге кішкене көмектесіп жіберейін. Туф, қандайсыз. Шынар Жансыбекова, бәлкім құрттарды аларсыз? Соғырлым басыңызды соғып жатырсыз ішке. Жоқ. Қолды мүлде ішке жіберуге болмайды. Келіңіз одан да. Шынар Жансыбекова екінші жыланды. Өзіңіз салып көріңізші. Екі жылан. Мұндайды көріп тамашалау қандай рахат десеңізші. Тарақан, келесі жәшікке сала қойыңыз. Бір тарақан. Және Шынар, бәлкім кішкене құрттарды аласыз. Қандай әдемі қарасаңызшы. Дәмі қалай екен? Тамаша! Өте тамаша! Жартақ минут уақытыңыз қалды. Сондықтан тез етпесеңіз болмайды. Сізге дейінгі қатысушыларымыз көбірек жинаған болатын. Тек өлтіріп алмаңыз. Зақым келтірмеңіз. Уақыт бітті. Сіз бас жүлдені алғыңыз келеді. Келеді. Енді мынаны да көру керек қой ол үшін. Бас жүлдені алу оңай емес. Неге азақ жылан болды? Мені жыландар мен достастың ғой, маған жыландар керек. Мынау не? Енді әсеріңізбен бөлісіп жіберіңізші. Қорқынышты емес, жиіркенішті. Жиіркенішті? Өте жиіркенішті. Бірақ мен оны ойламауға тырыстым. Менде бірақ мақсат. Сондықтан ештеңені ойламаймын, бәрі жақсы, бәрі тамаша. Бетімде маска қатып қалған. Өте тамаша. Рахмет сізге. Керемет көрініс. Достар, қалайсыздар, қарсыластарым. Бүгінгі басшы болдық қой, мәсі болдық қой, масқара болдық қой. Ничего, давай. Мен өзім қатты дайындықпен келдім. Көрген кезде, бақыт, өте бақыт. Бақа, неден не қыл ойлама. Жаман болып қалды. Қайтеміз енді? Мына жерін тістеп, мына жер ернісіз кетті. Кім тістеді? Жылан емес шығар енді? Тарақан ба бірдеме тістеп. Мына жері бұл. Осыған ақ бірдеңе болады бір жерде осы бала. Қанша жеңіл болды? Білмедім. Бақыттығы ең көп болды. Тарақандарды өлтірмей шығарсың. Иә. Жылан алдың ба? Молодцы. Жыланды алу керек, потому что біліп тұрмыз ғой, жыланның балы көп екенін білдім енді. Шөрім кәдімгідей. Бір таракан бүйтіп аузыма салып жүрмін, жұтып қоя салдым да соңғы тараканды. И не ғана мен жүрмін. Бүгінгі бағдарлама туралы не ойлаймын? Бүгінгі бағдарлама әрине жиіркенішті болуы мүмкін, мүмкін қорқынышты болуы мүмкін. Әйтеуір не де болса енді бұл жерде ең бастысы менің басты мақсатым бұл жерде жаңағы осы жобаның ұйымдастырып жатқан сыйлыққа қол жеткізу емес. Мен басты мақсатым бұл неге қатысып қойғанына қазақта сөз бар ғой, ерді намыс өлтіреді дейді. Қатысып алғаннан кейін бәрібір ішінде мына жақта жаңағы қыз балалар қауымы іштен ниеттен намыстанып өз намыстарын жаңағыдай қолдарына шөбірегіне тиіп тұрып алға басып жатқан кезде ондай кезде тартыншақтап қоймай мына жерден орта жолдан тоқтай қалайын деп жолдың ортасынан кетіп қалғанда болмайды екен деген нәрсені сезім. Себебі бір жағынан жаңағы тыңдармандарымыз көрермендерімізді өздерінің ішкі жаңағы лебіздерін білдіріп аға осыншама қатысқаннан кейін енді бәріне шыдаңыз, аяғына дейін шыдаңыз, намысыңызды жібермеңіз деп жаңағыдай маған күш беріп жатқандар да болды. Ол кісілердің бәріне, тыңдармандардың бәріне жаңағы интернет желілерінде жазып жатқан, телефонмен жаңағыдай қоңырау шалып звондап жатқан
жаңа тыңдармандарымызға үлкен-үлкен алғысын білдірем. Жер бетінде тарахандардың 4500-ден астам түрі бар екен. Ал үйлерде олардың екі түрі қара және жирен түсті тарахандар кездеседі. Бірақ одан біз қорқпаймыз және жиіркенбейміз де. Ал оны ауызбен тасу, тіспен тістеу шын мәнінде жиіркенішті. Келісетін шығарсыз. Меломен тобының әншісі Жігер Ауыпбаев мұнымен келісе ме? Жігер? Тарахандарды ауызбен тістеп көріп пе едің? Қалай? Кәдімгідей? Тіспен тістеп. Жоқ. Жоқ? Олай болса, ондай керемет мүмкіндікті фобия реалити шоуы сізге беретін болады. Қандай керемет көрініс. Бас жүлдеге бару оңай емес, Жігер Мырза. Ережені тыңдаңыз. Мынаның ішінде жылан, тарақан және майда құрттарды ауызбен алып, мына жәшіктерге жинау керек. Ол үшін 2 минут уақыт беріледі. Бірақ жыланмен бірге шыққан тарақандар ұпай ретінде есептелмейді. Ұлуларсын. Ұлуларды мүлде алуға болмайды. Ал, егер сіз жыланды алсаңыз... Мен шын айтайын ба, жүрегім айттым мен. Неге? Қалай, неге? Жиіркенішті екен білеміз, бірақ сіз фобияға бәріне дайын болып келдіңіз. Бас жүлдені алғыңыз келеді. Қолмен еш нәрсе тиісуге болмайды. Қолмен мүлде ұстауға. Сіз көмектеспейсіз де. Енді бұған дейін көмектестім, сол үшін әділетсіз болмасын деп бір-екі мүмкіндік берейін. Жарайды. Жыланға 10 ұпай, майда тарахандарға 5, құрттарға 5 ұпайдан береміз. Мына жәшіктерге бөліп жинауыңыз керек. 2 минут уақыт бастаймыз ба, әлде біраз ойланамыз ба? Ол тұра берсін сөздің тісінде. Жоқ, бұл жерде тұрмайды. Бұл мына жерде жатады. Бастайық. Қайсынан бастайсыз? Өзім көремін қазір. Мүмкіндікке қарай, иә? Мүмкіндікке қарай көрем. Ал кеттік онда, уақыт кетті. Меломен тобының әншісі Жігер Ауыпбаев фобиядағы ең жиіркенішті жәшікке басын сұғып, ауызбен жыланды алып жатыр. Өткен апта сізді жылан шағып алды. Бұл жолы сіз жыланды мына жәшікке салыңыз. Бөлік-бөлік жәшіктерге салу керек. Тағы бір жылан бар, Жігер. Мына жәшікке салыңыз. Қайтарын қазір. Бірден екі тарақан. Екінші жыланды көріп тұрсыз ба? Жігер, мен сізге көмектесіп жіберейін. Мұнда тағы бір жылан бар. Менің ойымша ол сізден қорқып жатқан секілді. Қалай екен? Бір жаман жиіркенішті бір иіс дыбыстар шығып жатыр, е? Жігер, уақыт өтіп бара жатыр. Сондықтан тезірек әрекет жасауыңыз керек. Шынар Жанысбекова сізге дейін бүкіл тарақандарды жинап тастағаны бар. Тездетіңіз, тез-тез. Майда құрттарға ұмтылыңыз. Құрттарды бөлек жәшікке салсаңыз болады. Жігер Ауыпбаев бірден бірнеше құрттарды жинап тастады. Уақытыңыз аяқталып келеді, уақытыңыз аяқталып келеді. Сондықтан тезірек әрекет жасау керек. Әлі тарақандар бар біраз. Керемет, ірі. Жігер, жігер, тездетеміз, тездетеміз. Дәмі қалай екен? Уақытыңыз таяп келеді. Жігер, бұған дейінгі қарсыластарыңызды... Ортасында тұр ғой, неге сіздердің барлықтарыңыз мына шеттегі тарақандарды алғыңыз келеді? Дәмді олар десе. Уақыт бітті. Жігер,
Жағдай қалай? Қатты жеткеніп кеттіңіз, е? Қатты жеткенім, е? Қарсыластарымыздан оза шаптым, оларды шаңқап тұрдым деп ойлайсыз ба? Жоқ, онда ештеңке ойлап тұрмын. Оны ойлайтын едім, мұршада тұрған жоқ мен қазір. Бірақ дәмі туралы не айтасыз? Дәмі бар ма? Мынау мен білуімше, мына құрттар маған таныс құрттар. Ағаш құрты мынау мен. Иә? Солай ба? Ағаш құрты. Себебі мен ағам қарағаймен айналысатын. Жаңа пиларамнан ағаш өткізіп, құрттар шығады, иә? Құрттар шығады. Осы құртта дәл осы құрттар шығатын. Мен бірден таңдым да, бұлардың енді ешқандай несі жоқ. Зиян жоқ, жепте көргем деп айтсам болады. Жеп көрмеген, бірақ көргеміз енді былай ұстап, бәрін көретінбіз, бірақ енді өтті мына жер жиіркенішті. Жиіркеніш, оның үстіне мына тарақандарды ауызға салған кезде аяқтары кәдімгідей жаман, е? Тілің біреу жаңа екеуін бірден салған кезде біреу аузыма ары қарай кетіп қала жатады. Жарайды, жігерді көп қинамайық, лоқсып жібермей тұрғанда сізді келесі бөлмеге жібереміз. Жұмнан санайық та. Оны біздің көмекшілер санайды, және ұпайды соңында айтатын боламыз. Жігер Ауыппаев, алдарыңызда болған, көп рахмет. Рахмет сіздерге. Ой, қалайсың? Қалайсың, ғоғыр. Жарайсың. Мервет лоқсып біз шынар кетті қазір. Қалай болды? Денсаулығымыз нашарлап жатыр. Құрт жетіп қой. Қой. Сен жақсы нәтиже көрсеттің. Болмайды. Жақсы екеніңіз көрді сәт. Негізі үш мықты қыз қалдық, жігіттерге шынымен қауіп, енді ана жерде білмеймін, бір анаконда келіп сол сендерді жылады деп қорқытпаса, жыланнан қорқайын деп тұрған қыздар жоқ менің байқағаным, өзімді ұстағаным өзінде. Сондықтан да енді жылдамдық жағынан болса қалып қою мүмкін. Айтпесе мына жерде жігіттерде қыздарды аяйын деп тұрған жоқ, бұлардан да қазаннан қақпақ кетсе иттен ұят кетеді дейді, бұлар бесеу қалғаны ұят кетті бұлардан. Апай апай деп жүреді, апай қалды, қазір құртамыз деп отыр тек. Бүгінгі жобадағы ең соңғы қатысушы Жанар Айжанова. Өткен аптада ол қарсыластарынан оза шапты. Ал бүгін қандай нәтиже көрсетеді екен? Жалпы бүгін кім шығады? Мұны білетін сайын таяп келеді. Жанар ханым, келіңіз ортаға. Не дайындап қойдың, Тағи хан? Не деп ойлайсыз? Білмеймін, шыққанын бәрі құсып жатыр. Айтпайды, айтуға шынар кетті деп, жігер кетті деп, маған бітті соны. Соған қарағанда сен өткенде мен жыланмен қоған есеңді алайын деп тұрсың ғой деймін, иә? Міндетті түрде. Мен оны есімнен шығарған жоқпын. Ұмытпадым. Олай болса, кек алу операциясы Жанар Айжановада. Ойбай, маңдайып. Баяғыда ауылда есектер өліп, осында құртқымызға солар жеп ататын еді. Мұна не істеу керек? Бұны сіз мына жәшіктерге жинауыңыз қажет. Қалай? 2 минут уақыт береміз. Сосын? Тарақанды, майда құрттарды және жыланды осының ішінен алып, мына жәшіктерге бөлек-бөлек салуыңыз керек. Жыланмен бірге шыққан тарақандар есептелмейді. Сіз оларды бөлек-бөлек алып жинауыңыз керек болды. Бірақ қалай жинайсыз? Сонда маған балын айтшы, бұның балы қанша? Қалай жинауыңызды сұраңыз сіз? Бір тараканнан қанша тұрады? Бір тараканның 5 теңге. 5 теңге. Екі тараканның 10 теңге. Иә. Бір жылан 10 ұпай, майда құрттар 5 ұпайдан. Майда құрттарды алудың жақсы бір тәсілін Жігер Ауыппаев көрсетіп кетті. Кәдімгідей басын сұғып, аузына бәрін жинап, төге салды мында. Ол да әдіс, жақсы әдіс. Қолмен ұстауға бола ма? Қолмен ұстауға болмайды. Ең бастысы, мұның бәрін сіз ауызбен жинайсыз. Қолды мүлдем ішіне сұғуға болмайды. Ойланасыз ба? Ойланайын. Ескеп көріңіз. Керемет иісі бар. Мүңкіп тұр. Және бұл жыландар шағып алуы, тістеп алуы мүмкін. Сіз қазірден қиналып жатырсыз, ішіне басыңыз сұқсаңыз не болар екен? Аузыңыздан сөзіңіз түсіп қалды ғой.
Сөзге шешен қатысушылардың бірі едіңіз. Жоқ, сөзге сен мен бөлек шақыр. Бір чашкі шайға шақыр, мен түбін түсіремін. Жиіркенішті. Бастаймыз ба? Бастаймыз. Тұра тұрыңыз. Тиме оны! А онда тісемей мен. Бұл мынаның үстіне жатып. Бірақ осыдан кейін бері қарай шықса, онда жұмысым болмас. Ондай болса, уақыт кетті. Жанар Айжанова бұл тапсырманы орындауға кірісті. Қалай екен? Стеватор. Стеватор. Мынаған мен жете алмаймын. Сырып алуға бола ма? Нені? Улетканы. Бұны алуға болмайды, уақыт кетіп жатыр. Сондықтан сіз тек қана жылан, тарақан және құрттарды алуыңыз керек. Улуға тимеңіз. Улуға неге тимей? Улуға тимеңіз. Мынаған менің бойым жетпейді енді. Енді басыңызды сұқсаңызшы, еңкейіңіз. Иә. Ойбай, жетпеймін мен. Бері қарай шығыңыз. Бері, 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 бері келіңіз. Бері, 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 бері. Сен ме адрес деп қойдың ба? Уақытыңыз өтіп бара жатыр. Жыланнан алсаңызшы. Жыланның басы қайда? Басы мына жақта. Сіз басына. Мен мына бойым жетпей. Еңкейіңіз, еңкейіңіз, еңкейіңіз. Улуды қайтесіз, улуды алуға болмайды ғой. Сыртындағы тараханды алыңыз онда. Мына тараханды алыңыз. Алыңыз. Істеп. Ішіп қоймаңыз бірақ. Жылан, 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 он ұпай. Жанар ханым, мен сіздің жанкүйеріңіз ретінде сізге кеңес беремін. Жыланды алыңыз. Он ұпай. Жанар, уақыт өтіп барады, уақыт өтіп барады. Тездетіңіз, тездетіңіз. Ең болмағанда 60 ұпай жинасаңыз сіз... Маған көтерілмей жатыр ғой жыланың. Міне. Жаңғы кішкентай жылан қайда? Екеуі бірдей. Мында келсеңізші. Міне, мына жерде. Еңкейіңіз, еңкейіңіз. Мен сізді аяғыңыздан ұстап тұрайын ба? Аяғыңыздан ұстап тұрайын ба? Жоқ. Ой, әкем. Басыңыз сұғыңыз, тістеңіз. Жылан тістеңіз. Жылан, жылан, жылан. Жылан. Бұлай тістесеңізші. Несінен қорқасыз соны? Өткен аптада жыландарды бәрін жинап тастап едіңіз. Жанар, жанар, уақыт өтіп барады. Қолдан тізе тигізуге болмайды. Өте ыңғайлы. Бір жылан алып жіберсеңізші. Әлі сізде 30 секундтай уақыт бар. Уақыт бітті. Қалайсыз? Ту, жеркенішті қандай? Өткен жолы менің үстіме жылан лақтырамын деп. Жылан, сен аузыңа салып атқан жоқсың. Белсенді болып жүр едіңіз. Ойбай, ойбай. Жанар Айжанова бәріне де дайын болып келген секілді. Жинағаныңыз осақ па? Ризамын. Мен сонда 4 таракан ба? 5 таракан. 5 таракан жинадыңыз, оның біреуін өлтіріп алған секілді сіз. Жоқ, жоқ, 5 таракан. 25 ұпай ма? Бара беріңіз. Фобияның бүгінгі шығарылымы аяқталып келеді. Бүгін жобадан кім кетеді? Мұны бірер сәттерден соң білетін боламыз. Айым деген ай, түнін деген ай. Өзі жасқының жары екен ай. Қарақтар, бергеттіңіз. А что беттері қап қарасын? Менің бетім бөтшіт болды. Жыланды алуым керек еді. Менде мынандай мақсат болды. Жыланды алуым керек еді. Мен жеркенді жыланнан қорыққан жоқ. Қанша балам? Білмеймін. Құрттарды ауызмын. Ана бір таракан вообще ішіме кіріп кетті ауызмын. Қайда келгеніңіз? Шаңдайымды түріне батыршы мен. Жаннар, қайда келгеніңіз білмей қалды ғой. Қау қалғаныңыз қалай? Оршым, қысқасын айтқан кезде өткендегі бағдарлама мен осы бағдарлама жігер үшін жайсыз болды деп ойлаймын. Алдында келе жатқан жігер, осы жаңағы әлеуметтік желіде қарасаңыздар, көп адамдар осы жігер жеңеді деген. Жігердің қолдаушылары көп. Жігердің қолдаушылары көп, әсіресе жас қыздар. Оны енді келініміз ренжімес, мен енді тура айтатын адаммын. Ал енді бүгін міне қарасаңыз жігердің жағдайы өте нашар, өте нашар. Мынадан кейін елдің бәрі жоқ. Бір апта бойы жылан шаққаннан кейін ауруханадан жаңа шығып келген жігерді
қайтадан ауруханаға жібермейсіздер. Сіздер бұған дейін инфекционныйға барып. Жанар, сіздер бұған дейін ойпырмай тапсырмаларың жеңілдеп барады деген әңгімелерді естіп қалдым араларыңызда. Оны айтқан Шынар, сіз айттыңыз. Ойпырмай тапсырмаларың орлап барады. Ара болды, мынау деген күшті қызықты болып жатыр деп айтып едім. Ой, мен сөйлемей ақ қояйыншы. Жоқ, Шынар. Былай болды, ара болды, ара болды, шаққан жері жара болды, құрт құмырсқа тараған жылан болды. Жаңа ғана Жанар екеміз осы жерде сөйлескенбіз. Жоқ Жанар, давай, осыдан кеше ғана Ильхам айтты, ертең Шынар немесе Жанар кетеді дедің ғой сен. Сен айтты, менің ойым сондай болған. Мен келдім де айттым, Жанар, осыдан екеміз да, осыдан екеміз кетпейікші осыдан. Барақшы до конца дедім да, мен арға сөйлей алмаймын, болды. Жоқ, мені не құртты жаңа? Бірінші өзімше мәз болып қойып шыққанмын, ей жарайды, көреміз деп. Шынар шықты алдына, жүгіріп бара жатып. Не болды? Жанар тістей ме? Деді, кетіп бара жатып. Өзіңіз тістей бер дейді. Енді жарайды, мән берген жоқпын. Шығып келе, тағы келе жатсам, екінші етер қалады. Жігерге жатыр, 2 метр. Не болды десе, дейді. Сол мен тауымға айтып қалып, келіп шыныменен жеркешті екен. Негізі соңғы шыққан болмайды екен. Басында, иә, соңғы шыққаннан кейін осы жәкеңнің бүгін бір ай абдырап, уақытын жоғалтып алған себебі соңғы шыққандығы. Жоқ, мен соңғы шыққанына өкініп тұрған жоқпын. Ешқандай болған жоқ, жеркенішті болды, иә? Айтайын, ешқандай соңына шыққан маған әсер еткен жоқ, және де ешқандай менде қорқынышта болған жоқ, тек жеркеніштен өте алмадым. Жігер, сен бақыттысың, жыламағын. Құрт жеп жатқанда да сен құламадың. Тәңіріңнен таракан еді сұрағаның. Сондықтан да жыламағын, жыламағың. Төрт жігіттің ішінен суырылып шыққандықтан, бұл сол меломен тобының туын жерге түсірмеу керек. Менің жанкүйерлерім үшін мен де бүйтіп-бүйтіп жаңағы ойбай, бүгін істейін тапсырма емес, бүгінгі негізі бар ғой, бүгін өте қиын болды. Бүгін Жігер Ауыпбаев 225 ұпаймен нағыз рекорд орнатты. Бақыт Тұшаев 90 ұпай жинап еді, 70 ұпайға кемітіп тастады. Меруерт Түспаева 60, Шынар Жанысбекова 60, Жанар Айжанова 25 ұпай. Сонымен бүгін жобадан Жанар Айжанова кетеді. Мен қуана-қуана кетем. Неге? Бағана ғана өз айтқан, әй, осы жарысына келдім, енді мен кетуім керек дедің ғой сен. Мен айтам, айтпау өйтіп деп қой. Кетем, бүгін басында да айттым. Мен ең бастысы, егер маған сөйтіп жағы тісін батырып қадалып қалған адамдар болса, жыланнан қорқақ екен деп, мен оны да дәлелдедім, рекорд жасадым. Мен басында кетем, жастар-жастар деген бақыт арманына жетті. Соң кезде қорқып жүреді. Сондықтан да мен бүгін жыланнан қорққан жоқпын, тараканнан қорққан жоқпын, қорқысам тістемес едім. Мен жиіркенішті. Фобия жиіркеніштен туындайды. Сондықтан? Сондықтан да ол ішпен жиіркеніштен дейсің ғой. Иә. Ол. Сондықтан да бастық, мен Жанар әпкенің кеткенін шынымен қаламаймын. Жанар әпкенің жолы қалуын тілеймін. Жанар әжерме кетсін. Үшінші рет алып қалайық. Бүгін Жанар Айжанованы шығарып саламыз. Осы жақында шетелде тұратын ағайындар хабарласып, осы қанша уақыттан бері жаңағы ұялы телефондарына Жанар Айжанованың баяғыда мен ұмытып кеткен әндерді жаңа шетелдік азаматтар тыңдап жүреді екен. Маған айтып қояды, осылай мына осы қызды тыңдаймыз, бұл кім деп, сол Австралияда тұратын қазақтар хабарласып жатыр. Сондықтан да мен ойлаймын, кішкентай кезімізде құлағымызға сіңген Шәкәрімнің әндерін, жаңағы жоқ болып кеткен әндерді жарыққа шығарған жұлдызымыз, шын мәнінде жұлдызымыз, қуаныштымын осы жобаға қатысып, бұл кісіні өте жақын таныдым деп айтсам болады. Өйткені шынын айтсақ, өнерде бір жүргенмен біз бір-бірімізді жақсы танымайды екенбіз. Бұл кісіні жақсы адам ретінде таныдым. Мен де сізбен танысқаныма қуаныштымын. Жігіттер, қыздар, менде мынадай ұсыныс емес, мынадай ой бар. Егер сол ойымды Ильхан орындамаса, мен кетпеймін. Төбелессем де қалам бүгін. Иә. Толқынмен келіссем де. Ильхан мені мына жерден арқалап алып кетсін. Алып кетеді ғой. Ильхан үйренді ғой. Сіз өзіңді Жанар әпкеміз кетпей мына фобиядан, саған тыныштық жоқ. Ал барыңыз Ильхан. Жанар, сіз ол үшін. Ильхан,
Сіз ал үшін, жаңағы әніңізді орындап беруіңіз керек. Ай, жаны, жаны. Күрең ат жем жемей, мен саған айтып тұрмын. Үштегендей ай. Жәлі қаш, жәлі қаш. Жануар тұрағалар. Жанар! Сонымен бүгінгі жобадан Жанар Айжанова кетіп барады. Келесі жұмада Хабар агенттігі Еларна телеарнасы ұсынған «Фобия» жобасында жүздескенше. Бағдарламаның серіктесі «Компас» туристік операторы. Аман сау болыңыздар. Мен ауылдың қызымын, әлі де тазалаймын. Мен өзімнің әріптестеріме жол бергім келеді. Бүгін мен қазір мына жаңағы тапсырманы орындаудан бас тартамын. Ақырын. Шынар, тоқтаңыз, жүріңіз. Уақытым өтіп бар жатыр. Жүріңіз, 28 секунд уақыт. Көрдіңіз ғой.